Швейцарияның Женева қаласында World Dog Show деп аталатын әлемдегі ең ауқымды иттер көрмесі өтті. Тұмар және Вангелия атты қазақтың екі тазысы өз тобында айқын басымдықпен жеңіске жетті. Осы байқауда бірнеше жоғары жүлдеге ие болып, көрермендер иттің осы түріне қатты қызыққан. Тағы бір жаңалық, қазақстандық кинологтар әлемдік ассамблеяның мүшесі болуы мүмкін. Еліміздің кандидатурасын барлық мемлекеттер қолдап отыр. Егер ұйымға өтсек, қазақтың тазысы мен төбеті ресми түрде тіркеледі. Жеті қазынаның бірі саналатын Құмай тазының біздің жерімізде мыңдаған жылдар бұрын пайда болғаны туралы көптеген дерек бар. Ежелгі петроглифтерде олардың ойнап жатқан суретін көруге болады. Негізі тазы төбетпен біздің халыққа өте қасиетті иттер болған. Өте жаңағы төзімді иттер болғасын, көшпенділер болғасын, алыс мың километрдей жаңағы қашықтыққа жүретін, қиналмай жүретін иттер ғой. Үлкен жаңағы деңгейде өтті. Ассамблея 98% елдер бізге дауыс берді Қазақстанға. Қазақстанды толық мүше ретінде қабылдауға. Енді біздер бұл тазы, төбет, қазақтың иті деп бүкіл дүниеге тіркеп, соны айталамыз. Сол. Қазір оның жаңа есі ресми түрде жоқ. Бәрі білет оны қазақ екенін, қазақтың иті екенін, бірақ ол ресми түрде тіркелген жоқ.